Қазақстан Республикасы парламент сенатының депутаты Ерік Сұлтанов облысқа іссапармен келді. Халық қалаусы алдымен Айыртау және Есіл аудандарына барып, бірқатар маңызды әлеуметтік нысандарды аралап, атқарылып жатқан жұмыстармен танысты. Мұнымен қоса жергілікті тұрғындармен кездесті. Қазақстан Республикасының парламенті сенатының депутаты Ерік Сұлтанов алдымен Айыртау ауданына қарасты Антоновка ауылына барып, жергілікті тұрғындармен кездесіп, ел аумағында енгізіліп жатқан заңдар мен жаңашылдықтар туралы айтты. В целом принято 60 законов. Парламенттің кезекті сессиясында 60 заң қабылданды. Қазақстан Республикасының халық денсаулығы және денсаулық сақтау жүйесі туралы заңында өзгерістер бар. Елімізде екпе егу міндеттелді, бірақ бірқатар жеңілдіктер бар. Мысалы, мектепке баратын балаларға ересектер жұмысқа тұрған кезде вакцинация жасамауға болады. Ал балабақша тәрбиеленушілері міндетті түрде екпе қабылдауға жет. Сондай-ақ еңбек кодексіне де бірқатар өзгерістер енгізілді. Енді еңбек шарты бірыңғай есеп жүйесіне электронды форматта тіркелетін болады. Мұнымен қоса әскерге шақырылғандардың жұмыс орны сақталатын болады. Антоновка ауылында 1218 адам тұрады. Елді мекенде негізінен ауыз су мәселесі өзекті тұр. Ерік Хамзалы бұл проблемамен жақсы таныс. Сәтін салса, келесі жылы мұнда 19 шақырымдық су тарату желісі ауыстырылып, әр үйге тіршілік көзі тартылады деп уәде берді. Бұл мақсатқа бюджеттен шамамен 400 миллион теңге қарастырылатын болады. Қазіргі таңда жобалық сметалық құжат дайындалып жатыр екен. В Антоновке у нас сегодня 416 дворов. Антоновка ауылында 416 аулы бар. Қазіргі таңда 37 аулаға ауыз су жеткізілген. Былтыр ауыл тұрғындары су тарату желісін салу мәселесін көтерген болатын. Бұны сіз де қолдаған едіңіз. Себебі су құбыры жылда жиестен шығып жататын. Міне, биыл жобалық сметалық құжат әзірленіп жатыр. Оған 10 миллион теңге бөлінді. Сәтіңіз алса, келесі жылы жұмысты бастайтын боламыз. Нәтижесінде 100% ауыз сумен қамтымақпыз. Бұдан кейін сенатор Есіл ауданына қарасты Заградовка елді мекеніне ат басын бұрды. Ауылдың жағдайы жаман емес. Мәселен, биыл Заградовская жауапкершілігі шектеулі серіктестігі 400 басқа арналған сүт тауарлы фермасын ашты. Осыған байланысты 30 адам тұрақты жұмыспен қамтылып отыр. На раздое сейчас 18,2. 18,2, да? Ну, хорошо. Ну, для этой породы и для первотелки это специалисты говорят, это хорошо. Два коровника, ага. По 200 голов, доильный зал, елочка 2 по 10, дальше кормовой двор. Сенат депутаты осы елді мекен тұрғындарының денсаулықтарын жақсарту мақсатында ауылда серіктестік қаржаты есебінен осыдан 4 жыл бұрын салынған фельдшерлік акушерлік пунктпен 35 миллион теңгеге күрделі жөндеу жүргізілген мәдениет үйімен танысты. Сондай-ақ осы елді мекендегі тағы бір шаруашылық Прометей агро жауапкершілігі шектеулі серіктестігіне де барды. Серіктестік басшысы Иван Шоль өткен жылы мәдени демалыс орталығын салған. Бұл жерде жайлы дәмхана, балалардың ойын бөлмесі, бильярд пен қонақ үй жұмыс істейді. Жалпы меценаттар тұрып жатқан ауылдардың көркейтуге белсенді атсалысуда. Заградовка өте тамаша. Үлкен қожалық мына Шоль Юрий Иванович, Фисенко, Иван Феофанович мынау әлеуметтік жағдайға үлкен көңіл аударып, үлкен жұмыс істеп отыр. Жаңа клубта болдық. Міне, старый клуб деп бұрынғы болған клубты бұлар ресторан қылған, оның ішінде бильярдный бар, оның ішінде балаларға ойнайтын сондай бір тамаша бұрыш жасаған. Соның бәріне енді шынында да ризашылық білдіремін осы қожалық жетекшілеріне. Сонымен қатар олар өндірісті, мынау мал шаруашылығын көтеріп жатыр. Прометей агро. Организовано в 1998 году. Прометей агро жауапкершілігі шектеулі серіктестігі 1998 жылы құрылды. Біз 22 жыл бойы дәнді және майлы дақылдарды өсіреміз. Жаңа технологияларды қолдану жұмысы қарқынды түрде дамып келеді. Егіннің шығымдылығы жақсы болу үшін минералды тыңайтқыш сіңіреміз. Оған қоса біз ауылдың дамуына да айрықша көңіл бөлеміз. Былтыр 3 отбасыға жаңа үй салып бердік. Сондай-ақ жергілікті тұрғындар үшін хоккей кортында тұрғыздық. Өткен жылы жаңа мәдени демалыс орталығын аштық. Жалпы ауыл тұрғындары үшін мұнда бар жағдай жасап жатырмыз. Сапар барысында халық қалаулысы Заградовка орта мектебіне де соғып, мұндағы күрделі жөндеу жұмыстың барысымен танысты. Қазір мұнда білім ұясының шатыры мен есіктері ауыстырылуда. Барлық жұмыстар қыркүйек айында аяқталмақ. Бұл мақсатқа шамамен 70 миллион теңгеге жуық қаржы бағытталыпты. Сейчас этот первый четвертый дистанционно будет, да, или первый четвертый класс у нас есть дежурные классы. Родители все написали заявление, что они зная обстановку, согласны на обучение в школе. Жалпы сенат депутаты Ерік Хамзалы іссапарын қорытындылай келе аудандарда атқарылып жатқан жұмыстарға оң бағасын берді. Нұрбол Балғабеков, Самат Есенғалиев, жаңалықтар қызметі.